Кеш жарық көрермен, студияда Сәкен Сейітханұлы. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Ақтау теңіз сауда портының мәртебесі өзгерді. Еліміздің басты су айлағы халықаралық деңгейдегі порттар тізіміне қайта қосылды. Бұған не себеп болды? 21 жасқа толмағандар энергетикалық сусын сатуға тыйым салынуы мүмкін. Жауаптылар бұл мәселе мәжіліс қабырғасында қаралып жатқанын айтады. Түркістан облысының шаруалары цитрустық жеміс ағаштарын жерсіндірді. Енді дүкен сөрелерінен отандық банан мен папайя көрсеңіз, таң қалмаңыз. Сенатта инклюзия жөніндегі кеңес құрылады. Кеңес мүшелері мүмкіндігі шектеулі жандарға қатысты барлық мәселелерді талқылап, олардың шешімін қарастырады. Себебі елімізде сұранысы ерекше жандарға толық жағдай жасалмай келеді. Кедергілер де әлі де жетерлік. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев жауапты министрлік және қоғамдық ұйымдардың өкілдерімен болған жиында әсіресе балалар арасындағы мүгедектік мәселесіне жеке тоқталып, елімізде медициналық қызметтердің сапасын арттыруға және экологиялық жағдайды жақсартуға қатысты негізгі міндеттерді атап өтті. Әрі бұл кеңес мүгедектігі бар адамдардың құқықтары туралы заң жобасын әзірлеуге тың серпін беруі тиіс. Мы же не первый раз этот вопрос поднимаем в Сенате. Біз бұл мәселені бірінші рет көтеріп отырған жоқпыз. Сенат қабырғасында талай мәрте ұсыныстар жасалды. Белгілі бір шешімдер де бар. Мемлекет басшысының тапсырмасымен елімізде әлеуметтік кодекс қабылданды. Мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияға факультативтік хаттама ратификацияланды. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандардың құқықтарын қамтамасыз ету және тұрмыс сапасын жақсарту жөніндегі 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспарда іске асырылып жатыр. Ел ауылдарында 1,8 миллион тұрғын үй бар, алайда оның жартысына жуығы пайдалануға 40 жыл бұрын берілген. Сондықтан апатты үйлерді жөндеуге мүмкіндік беретін жаңа бағдарлама құру қажет. Мәжілісте өткен жиында депутат Айдарбек Қожаназаров осылай деді. Оның сөзінше халықтың 40% ауылда тұрғаны мен аймақтарды дамыту стратегиясы назардан тыс қалып келеді. Сондықтан бұл мәселе ауыл шаруашылығы министрлігіне жүктелу керек. Ал Отбасы банк ауылға арналған ипотекалық бағдарлама әзірлегенде халықтың әлеуметтік және экономикалық ерекшеліктеріне ескеруі тиіс дейді мәжілісмен. Нақты талап көз қарасын ауылға қарай бұру, біріншіде, екіншіде кепілдік саясатын ауыстыру, әсіресе осы ауылды жерлерге. Үшіншіден ауылды мекендерде жұмыс істейтін шаруалармен тіл табысып, олармен бірге бірігіп, жаңағы өздерінің жобасын, тұрғын үй мәселесін бірігіп шешу. Елімізде 21 жасқа толмағандарға энергетикалық сусын сатуға тыйым салынуы мүмкін. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният айтты. Оның сөзінше балалар арасында оған деген қызығушылық тым жоғары. Энергетикалық тәтті сусындарды кәмелеттік жасқа толмағандардың 17,5% тұтынады. Салдарынан 60% семіздіктен зардап шегеді. Осы және басқа да теріс әдеттерге тоқтау салу үшін тиісті норманы заңға енгізу мәселесі қазір мәжілісте қаралып жатыр. Министр сондай-ақ Астанада халықаралық медициналық конференция өтетіндігі туралы мәлімдеді. Сала жұмысын жетілдіруге арналған шара қазан айының 22-23-іне жоспарланған. Дүниежүзінің денсаулық сақтау министрлері 80 елдің делегациясы келеді деп күтілуде. Аталған іс-шараларды өткізу Қазақстанға медициналық-санитарлық алғаш көмек саласындағы жетістіктерді көрсетуге және үздік әлемдік практикалар тәжірибесін қабылдауға мүмкіндік береді. Үкімет отырысында сондай-ақ қалдықтар мәселесі де қаралды. Рұқсат етілмеген қоқыс орындарының саны бойынша Ақмола мен Қарағанды облысы көш бастады. Былтыр жүргізілген ғарыштық мониторингтің нәтижесі осындай. Жиында оларды жою барысы қаралды. Аталмыш екі өңір бұл жұмысты кестеге сай орындауда. Басқа өңірлерде стихиялық үйінділер аз, бірақ жою көрсеткіші төмен. Мәселен, Абай мен Ұлытау облысында тазалау жұмыстары 10-15% ғана орындалған. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың айтуынша, мәселемен бұлайша күресу дұрыс емес. Қазір жауапсыз азаматтарға қоқысты полигонға апарып тастағаннан гөрі кез келген жерге лақтырып, айыппұл төлей салған тиімді болып тұр. Биылдың өзінде 63 мың адам ұсталған. Мәселені шешудің бір жолы ретінде оларға салынатын айыппұлды ұлғайту ұсынылды. Жыл сайын Қазақстанда 4,5 миллион тоннадан астам
қатты тұрмыстық қалдықтар пайда болады. Мыңдаған стихиялық қоқыс полигондары жағдайды қиындатып отыр. Экология министрлігі әкімдіктермен бірге 1-ші желтоқсанға дейін Еуропалық озық тәжірибені ескере отырып, қалдықтарды жойып, қайта өңдейтін жаңа зауыттар салу бойынша ұсыныстар әзірлеу керек. Петропавлда жеке тұрғын үйде қаза тапқан 3 адамның отбасына жергілікті атқарушы орган тарапынан көмек көрсетіледі. Әкімдік жерлеу рәсімін өз мойнына алып отыр. Сонымен қатар қайғыдан қан жұтқан отбасына уақытша пәтер жалдауға және басқа да қажеттіліктерге қаржылай көмек көрсетілетін болды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс қозғалып, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше кешке Петропавлда үй өртеніп, 3 адам мерт болды. Қызыл жалын 20 жастағы келіншек пен 1 және 5 жастағы 2 баланың өмірін жалмады. Алдын ала болжам бойынша от электр сымдарының тұйықталуынан болған. Күйеуі жұмыстан кейін ұйықтап жатқан, келіншек оятып, үйімізді түтін деп, сол кезде ол балаларына келіншекке айтып, қасымда тұрмындар, мен қазір терезені жарып далаға шығамыз деген, терезені жарғанша әйел балалармен веранда жаққа шығып кеткен. Ол терезені жарып, енді арттарына барғанда веранда толығымен отқа айналған, ол шығарылмай өзі шығып аман қалды. Петропавлда мектеп, балабақша, емдеу мекемелеріне жылу беріле бастады. Ендігі кезекте 1200-ге жуық көпқабатты тұрғын үй қамтылады. Жылу электр орталығы алдағы маусымға толық дайын. Биыл мұнда ауқымды жөндеу жұмыстары жүргізілді. Кәсіпорын қыста 11 жылу қазандығымен жұмыс істейді. Ал жаңадан салынып жатқан түтін мұржасы тамыз айында осынен ауытқып, қайта бұзылып жатыр. Бірақ бұл орталық жұмысына кері әсерін тигізбейді. Қазандықтар қалған 2 құбырға қосылған. По районам области 24 центральных котельных. Облыс аудандарында 24 орталық қазандық жұмыс істейді. Қазір бұл нысандар жылу беруге толық дайын. Биыл оларды және жылу желілерін жөндеуге 731 миллион теңге бөлінді. Қызылорда облысында соңғы 10 күн шамасында ұн бағасы 30-35%-ке қымбаттағаны байқалды. Мәселен, бірінші және жоғары сұрыпты ұнның әр қабының құны 3-4 мың теңгеге дейін өскен. Бұған дейін ұнның келісі 170 теңгеден саудаланса, қазір 230-260 теңге аралығында сатылып жатыр. Дегенмен мамандар бірінші сортты бидай ұнынан тапшылық жоқ дейді. Облыстың тұрақтандыру қорында 3000 тоннадан аса ұн бар. Бұл жыл соңына дейін жетеді. Келісімге сәйкес бағасы өзгермейді. Өнім құнын қолдан өсіріп отырған алып сатарлар дейді мамандар. Осы ұн көлемдерінің арқасында наубайханалар онымен қамтамасыз етіліп, арзан нан өндіріп жатыр осы тұрғанда. Негізі келісім бойынша 128 теңгеден келісілген. Енді қазіргі уақытта осы бойынша онымызды алып жатырмыз. Шынайы және ресми ақпарат алу үшін хабар жаңалықтарын әлеуметтік желілерден де қарап, жазылып, пікір қалдыра жүріңіздер. Телеграм арнамызға сілтеме экранда көрсетіліп тұр. Ақтау теңіз сауда портының мәртебесі өзгерді. Араға 5 жыл салып, еліміздің басты су айлағы халықаралық деңгейдегі порттар тізіміне қайта қосылды. Еске сала кетсек, Ақтау портының жаһандық мәртебесі 2018 жылы алынып тасталған еді. Ал биыл мемлекет басшысы теңіз флотын күшейтіп, контейнерлік хаб құруды тапсырған болатын. Бұл өз кезегінде теңіз арқылы өтетін жүк тасымалы көлемінің артуына мүмкіндік береді. Қазірдің өзінде теңіз портына араб, неміс, үнді және сингапурлық инвесторлар қызығушылық танытып отыр. Преимущество в том, что теперь порт Актау не может быть приватизирован. Мәртебесі өзгерген Ақтау порты енді жекешелендіруге жатпайды, яғни толықтай мемлекеттің басқаруында болады. Су айлағын дамыту мақсатында контейнерлік хаб құрылысын 2025 жылы аяқтау жоспарда. Қазір оның техникалық экономикалық негіздемесі жасақталып жатыр. Құжат келер жылдың 2-ші тоқсанында дайын болады. Жыл басынан бері Самұрық-Қазына жүйесіндегі кәсіпорындардағы ереуілдер 5,5 есеге азайыпты. Бүгін бұл турасында ұлттық әл-ауқат қорының өкілдері мәлімдеді. Былтыр еңбек даулары салдарынан 90-ға жуық ереуіл болса, биыл жыл басынан бері тек 13 жағдай болған. Бұған әлеуметтік шиеленістер мен жұмыстағы кикілжіңдердің алдын алуға бағытталған нысана байланыс орталығының іске қосылуы сеп дейді әлеуметтік тұрақтылықты бақылау орталығы.
Мамандар елдің барлық өңіріндегі кәсіпорындардағы ахуалды онлайн режимде бақылап отырады. Мәселе туындаса сары түс, ереуіл болып жұмыс тоқтап қалса қызыл түс. Мәселе шешілсе жасыл түс. Еңбек дауларының алдын алу мақсатында қызметкерлерге проблеманы анонимді хабарлау мүмкіндігі берілген. Биыл 8 айда 14 мыңнан аса құпия хабарлама түскен екен. 100% анонимді және де 24/7 режимінде жұмыс істейді. Барлық шағымдар міндетті түрде қаралады және шағымдар жолдауы арналары бізде көп. Егер наразылық өршіп бара жатса, мәселені шешуге портфельді компаниялардың абуцмендері мен медиаторлары кіріседі. Елдегі контрафакттың басым бөлігі балалар ойыншығы арасында кездеседі. Бұл олардың қауіпсіздігі мен денсаулығына тікелей әсер етеді. Сондықтан күресті күшейту қажет. Зияткерлік меншік құқықтарын қорғау семинарында халықаралық сарапшылар осындай ой айтты. Олардың сөзінше тек бір ғана ұйымның өзі жылына 50 миллион дана контрафакт тәркілеп жояды. Алайда бұл жеткіліксіз. Зияткерлік меншік тауарларының тәуір көшірмелері сауда нүктелерінде лық тола. Ақпарат кеңістігінде де авторлардың құқығына жиі қол сұғылады. Мұның алдын алу үшін жуырда ТМД елдерінің арасында арнайы келісім ратификацияланады. Мысалы үшін көршілес Қырғыз елінің бір әнін Қазақстанның азаматы рұқсатсыз алып орындайтын болса, Қырғыз елі осы ратификацияны басшылыққа ала отырып, Қырғыз елінің азаматы өз құқығын қорғай алады. Керісінше Қазақстанның қандай да бір болмасын интеллектуалдық меншік құқығына басқа көрші елдің азаматтары қол салатын болса, ол да осы ратификацияның шеңберінде өзінің құқығын қорғауға мүмкіндігі бар. Санаулы күндерден кейін қарттар күні мерекесіне орай зейнеткерлер қаржылай көмек алады. Елімізде 2 миллион 300 мың зейнет жасындағы азамат бар. Оларға әлеуметтік қолдау үшін 4 миллиард 600 мың теңге бөлінген. Оның 2 миллиард теңгеге жуық қаржысы Елорда, Қарағанды, Маңғыстау, Түркістан, Жетісу, Ұлытау, Ақмола және Павлодар облыстарындағы аға буын өкілдеріне тиесілі. Қаржылай көмекті алатындардың саны 234 мың, ал Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Түркістан, Абай және Ұлытау облысындағы қарттарға мерекелік азық-түлік себеттері табысталады. Қарт адамдарды қолдау және оларды қоғамдық өмірге тарту үшін басқа да шаралар жүзеге асырылуда. Республикада белсенді ұзақ өмір сүрудің 79 орталығы ашылды және олар белсенді түрде жұмыс істеп жатыр. Олардың қызметі егде жастағы адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға, өнімді және белсенді ұзақ өмір сүруді ынталандыруға, егде жастағы адамдарға тәуелсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған. Павлодар облысында қала мен аудан әкімін сайлау Ақтоғай, Железин және Шарбақты аудандарында өтеді. Алдағы саяси науқанға қызу дайындық жүріп жатыр. Өңірде 87 сайлау учаскесі мен таңдау жасауға құқылы 32 мың сайлаушы бар. Аудан әкімдерін сайлауға Павлодар облысының 91 елді мекенінің халқы атсалысады. Облыстық сайлау комиссиясының мәліметіне сәйкес, әкім лауазымына кандидаттар әлі тіркелмеген. Біз ауыл, қала және кент әкімдерінің тікелей сайлауын 2 жылдан астам уақыт бойы өткізіп келеміз. Адамдар мұны өте дұрыс қабылдайды және сайлау процесіне белсенді қатысады деп айтқым келеді. Түркістан облысының шаруалары цитрустық жеміс ағаштарын жерсіндірді. Сарағаштың тұрғыны Тұрсын Тасқожаның жылыжайында банан мен папайя жылы неке өнім беріп жатыр. Сондай-ақ тәжірибе алаңында дәмі тілі үйретін өзге де тропикалық өскіндер жайқалып өсе бастады. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан шаруамен жүздесіп, еңбек адамымен тілдесіп қайтты. Тропикалық аймақтың ауа температурасына бейімделген цитрустық жемістер сарағаштың топырағына да жерсінді. Қазір шаруашылықтың 12 соттық тәжірибе алаңында банан мен папайядан бөлік киви, зәйтүн, лимон мен мандарин ағашы да жайқалып тұр. 63 жастағы Тұрсын Тасқожа жемістердің таңдаулы көшетін алдырып, тұқымын қолдан көбейтіп отыр. Жылжайдың құнарлы топырағы ешбір қоспасыз табиғи дәрумендермен тыңайтылады. Сондықтан ерекше күтімнің арқасында банан ағашы бір жылда тамыр байлап 4 метрге дейін бойлады дейді. Қазір әр 1,5 айда 25 келіден аса өнім береді.
Банан көп жылдык деп айта аламыз ба? Буну көп жылдык айта аламыз. Неге десеңиз, буну биз чет элден алып келгенбиз. Бирок туба келгенбиз мындай кичинтэй. Кичинтэй бир 20-30 см, 30 см. О сон экенбиз. Мун жандан уже көбөйүп-көбөйүп осылай салып жатып. Шаруашылыкка тиесілі тағы 4 гектар өндірістік жылыжай бар тамшылатып суарумен автоматтандырылған жүйенің арқасында қызанақтың өнімділігі егесеге дейін өскен. Алайда цитрустық жемістер мен дәмі тіл үйретін жидектерге сауда нарығында сұраныс жоғары. Сондықтан агрономдар тропикалық белдеуді ғана өсетін өскіндерді көбейтіп, құлпынайдың жаңа тұқымын жаппай егістікке әзірлеуде. Енді өнімінің біреуі 1 кило, 1,5 килоға дейін барды өзіміз көрдік. Келіп көріп отыр, сұраныс жақсы. Алды вақты енді көбейтеміз деп отырық. Көзіміз жетті. Қазақстанда осындай ондайлар талдарды егіп, өнім алуға болар екен. Тұрсын Тасқожа тәжірибе алаңында бұдан өзге де жемістерге сынақ жүргізуді жалғастыра бермек. Басты мақсат импортты ысырып, сауда сөрелерін табиғи таза өніммен қамту дейді. Ол үшін көшеттерді көбейтіп, өзге шаруашылықтармен де бөлісуге дайын. Ауданда 760 гектар жылыжай кешені бар. Шаруалар экзотикалық жемістерге де субсидия бөлуді сұрап отыр. Біздің есебіміз бойынша 1000-ға жуық азамат жаңа сертификат алу керек. Бүгінгі таңда 300-ден астам азамат сертификатын алды. Цитрустық өсімдіктерді, жаңа гүлді, жаңа құлпынай, жемістер, ягода дейміз, оларды да қосу бойынша ұсыныстар болып жатыр. Бағбандардың сөзінше елімізге жыл сайын өзге мемлекеттерден 150 мың тоннадан астам цитрус жемістері саудаланады. Ал Тұрсын Тасқожа тәуелділікті азайтып, жергілікті өнімді көбейту үшін жемістерді өсірудің қыр-сырын үйретуге дайын. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар, Түркістан облысы. Мәшһүр Жүсіптің Тылсым әлемі атты кітап жарық көрді. Туынды ағынның 165 жылдығына арналған дөңгелек үстел аясында оқырманға таныстырылды. Автор Абай Шарапиевтің айтуынша, кітапта ғұламаның өмірі мен шығармашылығы жаңа қырынан баяндалады. Еңбек бұрын-соңды жарияланбаған деректермен құнды. Мәселен, ойшылдың емшілік қасиеті болғанын көп ешкім біле бермейді. Сондай-ақ, көріпкелдігі туралы да осы жинақта жан-жақты айтылады. Бұл кітап Мәшһүр бабамыздың енді мынау өмір жолы, шығармашылығы бәрі зерттеліп жатыр ғой. Ал бұл кісінің мынау батагөйлігі, жаңадай әлгі емшілігі, көріпкелдігі зерттелмей кішкене кешеуілдеп шығып жатыр. Сондықтан мен осы кітапты бабамызды көрген, қасында бірге болған, нақты батасын алып бұл дүниеге өмірге келген көптеген ақсақалдардың жаңағы естеліктерін ақырын жинап 2000 жылдан бастап қағазға түртіп жүрдім. Бүгін қазақстандық жүзуші Диана Ташанова ұлттық рекорд орнатып, 400 метр еркін стилде финалға шықты. Ал 200 метр қашықтықта соңғы жүзуде елімізді Ксения Игнатова таныстырады. Сонымен қатар қазақстандық теннисші Денис Евсеев Азияданың ширек финалына шығып, үш партияның қорытындысы бойынша Қытай спортшысын жеңді. Азия ойындарында Қазақстан құрамасы бүгін екінші күміс медалін жеңіп алды. Бұған дейін дзюдошы Әбиба Абужақынова екінші орын алған еді. Тұғырға оқ атудан Қазақстанның ерлер командасы көтерілді. Жарыс бағдарламасының бұл түрінде елімізді Бақтияр Ибраев, Андрей Худяков және Асатбек Назикуляев таныстырды. Бірінші орынды оңтүстік Кореядан келген спортшылар жеңіп алды. Индонезия құрамасы үшінші орын болды. Осылайша қазір біздің спортшыларда 8 медаль бар. На самом деле очень сложные условия, потому что очень большая влажность и мұнда ауа өте ылғалды, сондықтан теннисте ширақ қозғалу қиынға соғып жатыр. Физикалық және психикалық тұрғыда кім мықты сол жеңеді. Әр матчқа бейімделу керек. Азия ойындарында біз ел үшін бар күш жігерімізді салып ойнауымызға жет. Мен қолдан келгенше жеңуге тырысам. Бүгінгі жаңалықтар осымен тәмәм. Ақпаратты арнамыздың әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Тәулік тынысынан хабардар болыңыздар.